Сәлем, менің болашақ сүйікті отбасым. Мен әлі кішкентаймын, бірақ сіздерді уже қатты жақсы көремін. Апашым, сіз әлемдегі ең мейірімді жансыз. Кейін маған көп тәтті алып бересіз ғой, иә? Ата, сіз маған көп ойыншық алып беріңізші. Әкешім, анашым, мен сіздерді көруге қатты асығудамын. Ақылды әкешім, сұлу анам болғанына қатты қуаныштымын. Мен сіздерге береке мен бақыт әкеле жатырмын. Сіздермен әлі көріспесем де, ең бақытты сәби мен болатыныма сенімдімін. Маған қамқор болыңыздар. 9 айдан кейін кездескенше. Сәлем, мен Айсұлтан ұлы немесе Айсұлтан қызы.